Мынау жастардың проблемасы деп қойыппын. Жастардың проблемасы. Жалпы жастардың проблемасы мынау үш-ақ нәрседе. Үш-ақ нәрсе. Әзір ойладыңыздар ма, мен мынандай 10-20 нәрсе айтады деп? Жоқ. Мынау үш-ақ нәрсе. Оның біріншісі тілде, екіншісі біз пайдаланатын нәрседе, мынау асқазанда, іште. Ал үшінші, жастардың проблемасы ол мынау ұятты жерлерінде. Омар ибн Аль-Хаттаб радиаллаху анху, екінші халифа, бір жас баланы көріп қалады жолдың бойында. Сол кезде мынандай сөздер айтады екен: балақай, сен мынау жастық шағыңда сен тіліңе ие болып жүрсең, мынау ішіңді харамнан сақтап жүрсең, және де ұятты жеріңді сақтасаң, онда сен не дейді? Жастық шағың берекелі болып өткені дейді. Демек, мынау біздің жастық шақ берекелі болып өту үшін мынау үш нәрсені ғана сақтауымыз керек болды. Әрі қарай еш нәрсе табылай айтып тұрған жоқ. Мынау бүкіл проблемалардың барлығы жалпы осы үшеуден басталады. Осы үшеуден басталады. Тілмен біреуге айтып қояды. Мынау асқазанмен бірдеңе пайдаланады, одан кейін оның денсаулығы құрайды. Мынау ұятты жерлерін басқа нәрсеге пайдаланып қояды, одан кейін не? Ол түңеріп кетеді жалпы. Оның бетіндегі, жүзіндегі нұры кетеді, денесі әлсізденеді. Болды, осы ғана проблема. Енді осыған сақтанатын болсақ, онда иншалла біздің өмір берекелі болып өтетіні. Алла Тағала иншалла баршаларыңыздан разы болсын. Мынау көпшілік келгенге шынымен қуанып қалады екенсің. Мынау көп адам отырған кезде шынымен қуанып қалады екенсің. Амин. Аллахумма инна наузу бика мин илми ла янфа, ва мин қалби ла яхша, ва мин нафси ла ташба, ва мин даъвати ла юстажабу лаха, анил хамдулиллахи раббил аламин.